өзі азы қиыншылық болып атыр. Қашып барған салдаттар қойбады өзбектің салды кеттінәрі. Алабұқа районындағы тақталбаған шекарада жашағандардың бірі Нұрмамат Шамытов Көкташ айыл аймағына қарашты Бұлақбашы айылында тұрады. Ал мұндан 15 жыл мұрда өзі жашап жатқан үйін таштап шығуға қарғасыз болған. Анткені үйі Өзбекстан шекарасында қалып кеткен. Азыр бір үйде 3 бүлө күн кешіріп жатқанын айтады. Бір үй бүлөде 3-4 келін отырық. Келін отырық. Күнделі ұрыс жанжал. Біздің ұлымның үйі қалып кетті. Еш кім ажырат берішкен натура болып атыры. Мынау айыл басшылары тоқтап тұрың дейді. Бір жақтама қылыш керек те бұны. Жас балаусы жетілеп келіп, жетілеп кіреші шекарадан. Өтіп келеді деп қорқуды. Бұлақбашы айылында 133 қожалықта 600 халық жасайды. Алар медициналық тексеруден пайдалана алышпайды. Себебі айылда фельдшердік, акушердік пункт, тез жәрдем қызметі деген жоқ. Мұндан сыртқары мектеп, балабақшада құрылған емес. Ошондықтан оқушылар 2 шақырым алыстықта жайғашқан басқа айылдағы мектепке қаттап білім алышады. Бізде біріншіден таза су жоқ, көйгөйлері үстін, анан кейін ең алыс айылда жашағанымыз үшін фаптарыбыз деле жанагыларыбыз жоқ та, бізге біріншіден ошолорду әле кылып беришиңиздерди суранабыз. Тез жардам бізге ең қиын мәселе, Алабұқа районына барыш керек. Өкмөттүн Жалабат облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жергиликтүү халк менен жолугуп, алардын арыз арманын укту. Ошондой эле чек араны тактоо маселеси боюнча өкмөттөр аралык деңгээлде эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын белгиледи. Себеби эки мамлекеттин президенттери эми достук мамиле эми күчөп атат. Анан бизде такталбаган дагы бир 16 эле пайыз калды. 84% чек аралар чечилип калды биз областыбыздын территориясында. Буйруса бар мыйзам чегинде баягы достук мамиле менен чечиш керек бардыгы. Эскерте кетсек, учурда такталбаган чек арада күн кечирип жаткан тургундарга айылдан 8,5 чакырым алыстыктан турак жай куруу үчүн жер тилкелери бериле турган болду. Ал эми бүгүнкүндө Алабыка районуна караштуу 14 айыл чечилбеген чек арада орун алган. Таза Гүл Шамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад облусу, Нью ТВ.